Сәлем достар, мен YouTube арнама қош келіпсіздер. Жалпы Манчестер Юнайтедтің жанкүйері ретінде бүгін бұл видеоны жазу, бұл видеоны түсіру мен үшін өте қиынға соғуда. Себебі Манчестер Юнайтедтің тағы да жеңілісі туралы айту ол әрине ауыр, өте қиын. Кешегі матчта Еуропа лигасының жартылай финалында өте сондай бір ауыр жеңілістердің бірі болды, өте сондай орысша айтқанда болезненный жеңіліс болды деп айтсақ болады. Себебі бір матч бойы сондай бір бірінші номерді ойнап, өзінің жеңіске деген құлшынысын көрсетіп отырып, жалпы маусым бойы Еуропа лигасында жеңеді деп қатты үміттенген команданың осылай жартылай финалда келіп бір қадам қалғанда сүрінуі өкінішке орай өте қиын. Алайда жалпы Манчестер Юнайтед жанкүйері ретінде бұл маусымды қарайтын болсақ, тағы да сәтсіз маусым, ешқандай сондай бір айырмашылық жоқ сияқты өткен маусымдардан. Алайда футбол жанкүйері ретінде жаңа объективтік көзқараспен қарайтын болсақ, өте сондай бір Манчестер Юнайтед тарапынан өзгерістер өткен маусыммен салыстырғанда да өте көп екені білініп тұр. Жалпы бір маусым алдын дәл осындай нәтиже көрсетуді Манчестер Юнайтедтің дәл осылай 3-1 турнирдің жартылай финалына жетіп, жаңағы ағылшын премьер лигасында 3-ші орын алу, бұл әрине Манчестер Юнайтедтің арманы болды десек артық айтқанымыз емес. Ал бүгін дәл сол арман орындалып, тіпті Манчестер Юнайтед бұл маусымнан кейін Чемпиондар лигасының келесі маусымдағы топтық кезеңіне шығуға сондай бір ағылшын премьер лигасында 3-ші орын алып жолдама алды. Өте керемет нәтиже деп ойлаймын, және дәл қазір команда өте дұрыс бағытқа қарай жылжып бара жатыр. Оле Гуннар Сульшер команданы өзгертуде, командаға жақсы мықты футболшылар келуде. Әрине кешегі матчта Манчестер Юнайтедтің үлкен проблемалары көрініп қалды. Ол бірінші кезек физикалық команда өте шаршаған, маусым өте ұзақ, бір жылдан асып кетті маусымның басталғанына. Өкінішке орай коронавирустық пандемияның кесірінен де осындай болуда. Және Манчестер Юнайтед бір ғана құраммен бірнеше тіпті 10 шақты матч өткізіп тастады десек болатын шығар. Әрине кешегі матчта да, одан алдыңғы матчтарда да Оле Гуннар Сульшерді бір ғана нәрсе үшін айыптайды, ол командаға дұрыс жаңағы осы қосалқы құрамнан дұрыс ойыншыларды керек уақытында түсіре алмайды. Алайда Оле Гуннар Сульшерді де түсінсек, командада қосалқы құрамда отырған Адион Игало да, Даниэл Джеймс, тіпті Джесси Лингард да команданы дәл қазір кешегі уақытта сондай бір Еуропа лигасының жартылай финалында матчтың тағдырын шешіп кете алатын, матчқа нүкте қоя алатын ойыншы емес. Әрине барлығы да өте керемет ойыншылар, алайда олардың ешқайсысы сондай бір Еуропа лигасының жартылай финалында нүкте қоя алатындай ойыншы емес. Сондықтан бірінші минуттан Оле Гуннар Сульшер өзінің бар мықты құрамын шығарғаннан кейін қосалқы құрамдағы Андрес Перейра сияқты ойыншыларды қай уақытта түсіретіні әрине белгісіз. Кешегідей өте сондай бір қиын матчта ол тіпті мүлдем түсірмей-ақ қойса да болады, және бұл жерде Оле Гуннар Сульшерді түсінуге болады. Жалпы екі матчтан бері Еуропа лигасындағы Манчестер Юнайтедтің ең басты қарсыласы ол команда емес, ол белгілі бір команданың қақпашысы болып жатқаны белгілі. Өкінішке орай Манчестер Юнайтед шабуылшылары еш қақпаға саңлау таба алмай жатыр. Тек қана 2 пенальтиден Бруно Фернандештің 2 голы, одан басқа ештеңе жоқ. Алайда Йоханссон де, сол Копенгагеннің қақпашысы, немесе кешегі Бону да жалпы Манчестер Юнайтедке қарсы керемет ойын көрсеткенмен, бұл жерде Манчестер Юнайтедтің шабуылшыларының әлсіздігін де атап өткен жөн. Әрине Маркус Решфорд те, Антони Марсиаль да, тіпті Мейсон Гринвуд да өзінің мансабындағы ең сәтті, ең нәтижелі маусымдарды өткізді. Тіпті Антони Марсиаль биыл хет-трик жасады ағылшын премьер лигасында, 7 жыл бойы ешкім жасамаған. Алайда тағы да бір қарайтын жайт, бұл сол бір командаға сондай бір убийственный реализациядағы форвардтың жетіспеушілігі деп ойлаймын. Әрине Адион Игало ондай емес. Адион Игало жалпы ол жаңағы сол кубоктық матчтарға арналған шабуылшы сияқты. Ал Мейсон Гринвуд өкінішке орай қаншалықты керемет ойын көрсетпейінше, ол жас болғандықтан оның әлі бұндай үлкен деңгейдегі матчтарға дайын еместігі көрініп қалды. Және қорғаныс шегінде өкінішке орай Виктор Линделев те, Харри Магуайр да кеше өзінің ең сондай бір нашар ойындарын өткізді десек болады. Алайда екеуіне де логикалық тұрғыда түсінуі бар. Харри Магуайр тіпті бір жыл осы жалғасқан маусымда бірде бір матчты өткізіп алмай шыққан жалғыз ойыншы.
Ал Виктор Линделев әрине маусым ұзақ созылып жатыр, шаршап жатыр. Оның да жаңағы алмастыратын ойыншысы жоқ деп айтсақ болады. Эрикбай бірде бар, бірде жоқ. Ол жарақаттан айықпайды. Ал басқа да жас ойыншылар тіпті бұны алмастыра алмайды. Фил Джонсты есепке алмай ақ қояйық. Жалпы бұл тұста Манчестер Юнайтедке командадағы реализациямен жаңағы ең бірінші реализация және екінші командадағы ротацияның жетіспейтіндігі қатты көрініп қалды. Және бұл мәселемен осы жазғы трансферлік ауысым кезінде Манчестер Юнайтед жұмыс жасайды деген ойдамын. Дәл қазір Манчестер Юнайтед Реннің, жоқ қателеспесем Лильдің сол бір бразилиялық қорғаушысы Габриэль Магалесқа қатты қызығушылық танытуда. Алайда Арсенал да сол қорғаушымен қызығушылық танытуда. Қайда өтетіні әзірге белгісіз. Және де Джек Грилиш, Джейден Санчо сияқты ойыншылар да Манчестер Юнайтедке келеді деп жатыр. Жалпы кешегі ойыннан кейін не үшін ол ойыншыларға Манчестер Юнайтедтің қызығушылық танытып жатқаны қатты көрініп қалды десек, артық айтқандығымыз емес. Жалпы солай. Жалпы Манчестер Юнайтед жанкүйерлерінің ойыннан кейін сол бір қатты мазасын қашырған нәрсе ол тіпті ойынның нәтижесі де емес десек болады. Ол Оле Гуннар Сульшердің, Манчестер Юнайтедтің бас бапкерінің мен трансферлердің қашан болатынын білмеймін, тіпті болады ма, болмайтынын да білмеймін. Бірақ біз осы тұрғыда жұмыс жасаймыз деген сөзі алаңдату керек деп ойлаймын. Тіпті себебі бұл 2018 жылғы Жозе Мауриньоның сол бір 2018 жылдың жазындағы, ұзақ созылған жаздағы сол бір трансферлер туралы айтқан әңгімесіне өте келеді. Манчестер Юнайтедтің басшылығы тағы да сол бір трансферлерге ақша аяп қалатын болса, жанкүйерлер мүлдем кешірмейді. Бұл жолы тіпті бапкер де кінәлі болмайды. Сол кезде әрине айыпты артатын адам табылды, ол әрине Жозе Мауриньо болды. Алайда дәл қазір Манчестер Юнайтедке сол бір ешкімді сатып алмай тағы да бұлай маусым бастау, ол өте сондай бір тәуекелді іс, және бұны жасамау керек деп ойлаймын. Жалпы қанша болса да Джейден Санчоны сатып алу керек, және де Джек Грилиш сол бір қорғаныс легінде де күшейтулердің керек екені көрініп тұр. Жас ойыншыларға сеніп қана қоюға болмайтындығы көрініп тұр. Жалпы өте сондай бір жұмыс жасайтын мәселе әлі де көп екені көрініп тұр. Оле Гуннар Сульшерге және де Манчестер Юнайтедті жалпы шыңға жетелейтін бапкер ретінде Оле Гуннар Сульшер көп жұмыс жасау керек. Жалпы жоғарыда айтып өткенде кешегі нәтиже өте сондай бір ренжитін де ақ бар, өте сондай бір незаслуженный дейді ғой, сондай нәтиже екені белгілі. Алайда соған қарамай Манчестер Юнайтед жанкүйерлерінің еңсесі жоғары болу керек деп ойлаймын. Жалпы кешегі екінші өткізіп алған голдағы сол бір қателікті кімнің мойнына артарымызды білмей қалдық деп айтсақ болатын шығар. Себебі Брэндон Уильямста, Виктор Линделевті, тіпті қақпашы Давид де Геяның да ол жерде сондай бір дұрыс позицияда болған-болмағанын атап өтуге мүлдем келмейді. Жалпы қалай болғаны белгісіз, өте жылдам кетті. Жалпы Брэндон Уильямске осы тұрғыда жалпы Манчестер Юнайтед жанкүйерлері биылғы маусым үшін орнынан тұрып шапалақтауға да болады деп ойлаймын. Себебі жас бала 18-де, алайда биыл өте өзінің керекті деңгейін көрсетіп, Люк Шоуды алмастырып, кейде маусымның кейбір бөліктерінде тіпті құрамнан шығарып тастап та жатты. Люк Шоуды әрине жарақатына байланысты Люк Шоу да шығып қалып жатты. Ал осы Германияға Еуропа лигасының турнирін өткізуге Брэндон Уильямс өз позициясында екінші сондай бір алмастырушы ойыншы болмай жеткен жалғыз ғана ойыншы. Люк Шоу жарақат алып қалды, Диого Далот та жарақатта, ал Тимоти Фосу Менса өкінішке орай тіпті өзінің позициясында өзінің керекті деңгейін көрсете алмайтын қорғаушы, және дәл осы тұста өткен матчта да, осы матчта да өзінің өте жоғары деңгейін көрсетіп, өзінен әрине жасы үлкен, тәжірибесі жоғары ойыншылардың қалай бір сондай шалып құлатқанына сондай бір қарамай, Брэндон Уильямс өте жақсы ойын көрсетті деп айтуға болады. Ал Давид де Гея өкінішке орай 7 жыл бойы өте керемет ойын көрсеткен де Гея командаға күш келді, мінекей қайрат келді, мінекей қуат келді деген уақытта дәл де Геяның осылай биылғы маусымдағыдай нашар маусым өткізгені ол әрине ішті аштады.
Ол әрине өте өкінішті, алайда дәл қазір Давид де Геяға жалпы негізі кетуге сондай бір кету керек уақыт болып қалған сияқты. Себебі Дин Хендерсон өзінің керекті деңгейін қалай көрсетіп жүргенін көріп тұрсыздар. Сол үшін бұл жерде Давид де Гея немесе қосалқы құрамда отыру керек. Келесі маусымда жалпы Дин Хендерсонды да жіберіп алғысы келмейді ешкімнің, өйткені Дин Хендерсон де Геядан бірнеше бас жоғары екенін биылғы маусымда көрсетіп қойды десек болатын шығар. Себебі Шеффилд Юнайтедте ойнап жүріп маусымның үздік қақпашысы болу ол әрине көп ойыншылардың қолынан келмейтін нәрсе. Жалпы осы тұста де Геяның да Серхио Ромероның да жалпы командадан бір сол кететін уақытының таяп қалғандығы қатты білінеді. Міне осылай, құрметті көрермендер, кешегі матч жайлы өзімнің кішкене түйгенім десем болатын шығар. Егер менің еңбегім ұнап жатса, өздеріңіздің лайктарыңызды басып, каналға жазылып, достарыңызбен бөлісулеріңізді сұраймын. Сіздермен бірге болған мен, Ботиньо KZ арнасы.